Assalamu alaikum. Армысыздар, Жетісу арнасының көрермендері. Эфирде карантин бағдарламасы. Қадірлі көрермен, елімізде орын алып жатқан төтенше жағдайға байланысты арнайы ашылған жоба. Бүгін бізде Skype-та қонақта. Таныс болыңыздар. Сықақшы, актер Асқар Наймантаев ағамыз. Аға, ассалому алейкум. Уа алейкум ассалам. Қалыңыз қалай? Карантиндегіндей. Қырсаға мауда отырған жайымыз бар. Бәрекелді. Аға, мынау енді алғашқы сұрақтан бірден бастап кетейін. Онлайн сұхбат деген осы енді. Өзіңіз енді өнер адам болғаннан кейін онлайн концерт деген нәрселер болып жатыр ма? Ой, жетеді. Онлайн концерт те бар. Мынау жаңағы мәдениет министрлігінің атынан халықты кішкене сабырға шақырып жасап жатқан видеомыз да бар. Мына қазіргі кезде біздің мына сақшыларды полиция қызметкерлерінде жүндей тұтып кейбірға адамдар бүкіл өшін солардан алып жатқан кезі бар. Ол ағайындардың да мына күндіз-түні осы біздің қамымызбен шапқылап ұйқы көрмей жүргендері бар. Сол полиция қызметкерлерінде ортасына арашаға түсіп айналайындар қойыңдар, өкпелеріңді кейін айтып аласыңдар. Қазір жүрсін ымыраға келіп тұра тұрайық. Төбелесетін, қырқысатын, ұрысатын, өкпе айтатын, реніш айтатын уақытта келеді. Мына өтіп кетсін. Сосын асықпай төбелесіп аламыз. Асықпай жаққа кіртісіп деген әңгімелер айтып жатырмыз. Сосын өзім мынау Жастар ТВ арнасында жүргізетін хабарым бар. Масқара шоу деген. Соны барып бастасаң да жасап жатырмын. Мына жұрт үйде отыр ғой, іші пыспасын деген дүниемен мен де хабар жасап жүрмін. Бәрекелді. Біз де сол мақсатта өзіңізбен сұхбатқа шықтық аға. Енді мынау ел жерді аралап, гастрольде жиі жүретін азаматтың үйде отырғаны қалай екен? Үйреншікті құбылыс па, әлде қалай? Жоқ, бұл азап. Бұл азап, бұл өте қиын дүние. Мен әлгі анда-санда шымшып алатын, тістеп алатын әдетімді жақсы білесің. Осы кеше ғана Instagram желісінде карантиндегі пайда болған сұрақтарды біраз сұрақ жаздым. Оның біріншісі мына мұғалімдер қалай жынданып кетпей жүр деген сұрақ. Өйткені мына онлайн сабақ кезінде көрді біраз ата ана мұғалім болудың қандай қиын екенін. Екіншісі бұл ауру жұқтырғандардың неге біздің ел атын атамайды деген сұрақ қой. Себебі мына ресейде біз Лев Лещенко деген жұлдызының ауырғанын білеміз. Бүгін ғана мінекей Надежда Бабкинаның ауырып қалғанын білеміз. Онымен жақын араласқан адамдар ойбай деп шапқылап барады. Біреу жұқтырып алса, кімді көшеден кездестірген, кімнің есінде тұрады? Әрине. Біз қазір жұқтырып алған адам менімен кездескенін ұмытып кеткен шығар. Менің кім болғаным, не болғаным сол. Сосын тағы бір жаңағы әзілге салайсай айтқан сұрағым, өмірлік жарым деп таңдап алған адаммен 15 күннен аса бір үйде тұратынымды қалай білмегенмін. Түү, шіркін. Енді бұл әрине әзіл, өзің ғой, өз шаңырағың, бірақ мына үйде отыру деген мен бала кезі туылғаннан театрда туылған адамды қалып жақсы біледі. Менің өмірімнің гастрольдің үстінде, дөңгелектің үстінде өткен. Сондықтан мына бір аптадан аса уақытты Алматыдан шығып кетпесем ауырып қалатын мен, қазір мына үйден шықпау деген өте қиын болып жатыр. Бәрекелді. Дегенмен де тәртіпке бағыну керек. Әрине. Болмайды. Бұны селқос, немқұрайлылық бізді түбімізге жетеді. Әлі де біздің көшеде жүрген адамдардың да, әлі де көпшіліктің пікірлері сол ой қайтер дейсің, қазаққа келе қоймас. Мына желілерде бір сондай дүниелер көбейіп кетті. Мына діни ағымдарда қайдағы жоқ бар нәрселерге. Осындайда олар да бір халықты бір ымыраға көндірудің орнына жан жаққа бұра тартып, ой бұл бізге бүйтпейді, бірге сөйтпейді, сонымен бір үрейлі хабарлар таратып. Мына кейбір діни ағымның адамдары бар, осы амандаса қалсаң сені тозақтан бірақ шығарады. Тозақтың есігінің алдында күзетші болып тұрған солар сияқты. Соларға бір аузын жапқызатын дүние керек. Иә, орындағы орынды. Мынау енді байқайым, адам көркіш берек дейді ғой. Әдемілеп тұрып қазақтың ұлттық киімін киіп апсыз, иә. Наурызда не істедіңіздер аға, наурызда? Наурызда, вот, наурызда мен өз бөлмемнен көрші бөлмеге қонаққа бардым. Балысқа сондай. Сонда енді өз үйімізді наурыз жасап, сонан кейін олар маған қонаққа келіп, жасап жатқан мына жазып жатқан дүниемді көріп сөйтіп отырамыз. Енді қазір ішіміз пысса, осы қызым, әйелім, үшеуміз бір бірімізді бір бір бөлмеге қонаққа шақыратын болды. Сөйтіп алысқа қыдырып қайтып келеміз. Мына бос уақытты пайдаланып біраз сценарий жазып жатқан шығарсыз бәлкім. Ол жоқ емес, бар. Өйткені мен осы
karantinin altında gana buna Petropavl'daki Sabit Mukanov adındaki Kazak Drama Tiyatrı'na özüm rejissörlerin spektakl koyup kelip. Ders sözünde sol жердеги Погодин атындагы орыс театрда мени бир спектакль коюуга режиссёрдүндө чакырган. Жана өзүбүздүн элибиздеги үлкөн академия театрыбыздын да бир тапшырысы пайда болду. Мен сол жумуштар менен айланышып жатырмын, жаңы хабарым бар. Бир алда түшүрөмүз деген кинобуз бар эт. Онун да сценарийлери бир эртегин бар эт. Сол баарын амал жок коёт. Мен карантин тусап койду. Осы болду, токтоду деген күнү өрөлөп аттандап, жаңагындай жумуштар өзү кезге келип, пысып, жетилип, жарылайын деп тур. Соган жүрүп кетебиз. Бирок энди үйдө жий болгондон кийин түрлү-түрлү тың идеялар да келет го ага. Осуган келисетин чыгарсыз. Жок, ондай идея, идея деген куркур ол сенен сурамайт. Ол үйдө болсоң, уктап жатканда келет кийди. Кийди көшөдө жүргөн кезде келет. Мен маган көбүнчө идея мына машинанын рөлүнө отуруп алып жолго чыгып кеткен кезде. Музыканы коюп коюп, өзүмөн өзүң Казактын кең даласына кетип бараткан кезде сахна деп сөз. Поезда гастроль кетип бараткан. Менин өз өмүрүмдө көп жазган дүйнөлөрүм, мына сатиралык чыгармаларым сүйүп жолдатуу болгон. Мен поезда көп дүйнө жазгам. Мына уюндагы Алматы каласындасыз го азыркы таңда. Энди калада азыр кептелиш жок. Халык аз көчөдө. Энди заң баарыбызга ортак го. Оған енді көз үйренбей қалғанда шығар. Мына азық түлік мәселесін қалай істеп жатсыздар? Дүкенге кім шығып жүр? Оны баяғы алғашқы кездегі жұртты айтқандай, ең құнды қағаз доллардан бұрын дәжетқана қағаз болып кетті ғой өзі бір бамыр топыр болып. Ондайлық таршылық көргеніміз жоқ. Біз өйтіп сасқалақтағанымыз жоқ, өйтіп жүгіргеніміз жоқ. Міне мен өзім тұрған жердің айналасында осы кішкентай бір шаршы метрдің айналасында бір 400 дүкен бар. Барлығы бар. Алысқа шаппалап керегі жоқ. Сосын мен бір ыңғайлы жерге орталықта тұрамын ба өзі. Менің жанымда мына бүкіл аптеканың складтары орналасқан. Бір көшеде. Сондықтан оған да менің аса бір осындай болды ау деген. Бізде осы жаңағы айтып отырмын ғой, мына әлеуметтік желідегі алашаққын ойбай аттан құртады. Ондайға бой бермей отырсақ, өзі бәрі жеткілікті әзірше. Әзірше жетпей қалды, аштан қырылдық деген әңгіме жоқ шығар деп ойлаймын. Иә. Ана өткенде Алмат Сақатов ағамызбен сұхбаттасқан едік, сол кезде баяғыда бір оба деген ауру болды депті. Сол оба деген ауру 1000 адамға жұққан, бірақ 3000 адам өлді деген екен. Сонда қалай десе, 2000-ы паникадан өлді деген екен ғой аға. Сол секілді мына сіздің де сөзіңіз дәл кеп тұр. Мынау енді аптека деп атсыз, яғни дәріханалар, азық-түлік дүкендері баға көңіліңізден шыға ма? Енді Құдай не кесірінен сақтасын, енді ол азаматтар енді өз жауабын өзі беріп жатыр. Шарықтатып ақ жіберді ғой. Бұл сынақ мынау пендешілікке де келген сынақ еді. Өзі нәпсімізге де келген сынақ. Нәпсі қордық, құлқын, пендешілік алдымызға шығып кетіп бара тұр ғой. Бұндай бір сынақ өзі біраз адамның бетін ашады. Бұл кеселдің кезінде де, сөнген ұлы соғыстың кезінде де көрдік қой, кімнің оңай сататын, кімге отан екенін, кімге отан деген туған жер, туған шаңырақ, отбасы екенін. Кімге отан деген әншейін өмір сүретін орта екенін. Сосындайдан белгілі болады, кімге бауыр, кімге туыс, және кімге әр қазақ менің жалғызым дегенді кім айта алатынын осындайда көрді. Тамаша аға. Мынау енді бізде онлайн сұрақ деген айдар бар еді. Рұқсат болса, өзіңізбен кішігірім бір ойын болсын, көрермендерге де қызық көрініс болсын деген мақсатпен алғашқы сұрақтан бастайық. Дайын болсаңыз, Абай Құнанбайұлының азан шақырылып қойған есімі? Ибрахим. Бәрекелді, бір ұпай қоржында аға сізде. Келесі сұрақ. Танышпан екен ғой. Польшаның астанасы? Варшава. Варшава қаласы, дұрыс. Украина астанасын білесіз бе? Киев. Өте дұрыс. Логикалық сұрақтарға қалайсыз? Енді қой, енді қазір өз бас деп тұрған болса. Көрейік онда. Жаңбыр жауып тұрғанда, кімнің шашы су болмайды? Жаңбыр жауып тұрғанда, кімнің шашы су болмайды? Дархан Дайырбектің шашы су болмайды. Өткенде басында шаш жоқ. Бәрекелді, тамаша. Келесі. Саябақта аға, 6 орындық тұр. Оның екеуін бояп кетті.
Саябақта неше орындық қалды? Алты орындықтың екі үйін бояп кетті дейсің бе? Иә. Жоқ, алтауда тұр ғой, бояп кетті. Алтауда тұр. Бәрекелді аға. Бізде карантин бағдарламасында бұрын соңды болмаған нәрсе, барлық сұраққа дөп жауап бердіңіз. Енді соңғысы қалды аға. Мынаған жауап берсеңіз тамаша болады. Жерге ең жақын орналасқан жұлдыз. Ай, ой. Ай деп ойлайсыз ба? Ай, ой, күнде көреміз. Басқалар кішкентай болып тұрады, анау кішкене оған қарағанда үлкен ғой. Ойланыңыз аға. Сол ғой. Ау. Ойланыңыз, мүмкіндік берейік. Ой, ол Нұрлан Еспанов. Нұрлан Еспанов ағамыз ба? Енді өкінішке орай, ол кісіні мен көрмегеніме біраз болды негізінде. Бірақ мынау жерге ең жақын орналасқан жұлдыз ол күн екен аға, күн. Рахмет аға. Жұлдызға теңемейін ғой. Иә. Мынау енді бала күнінен театрда өскен азаматтың бізбен осылай алтын уақытын бөліп сұхбатқа келіскеніне үлкен алғыс білдіреміз аға біріншіден. Енді өзіңізден бір әзіл сұрамасақ орынсыз болар аға. Бір астарлы қалжыңыз бар шығар айтатын бізге, көрерменге айтатын мәселен ки. Сол мына мен әзілді көптен алмаймын, өзі көп адамдар маған жазып жіберіп отырады. Ойбай, мынандай қызықтар пайда болыпты, мынау бар деп. Кейде ғана маған осы мән өзгерген жаңа заманның мына осы карантиннің мақалдары пайда болыпты. Мына сіздерді хабардарға дәл келеді осы. Ал көрейік. Карантин болса, карантиннің мақалдары. Маскасы көпті вирус алмайды. Өнер алдық маска тігу. Ет етке, маска бетке. 30 күн онлайн, 40 күн карантин. Ағайын үйде болса коронавирус кетеді. Сұлу сұлу емес, маска киген сұлу. Маскасы жоқ бала, маскасы бар баламен ойнамайды. Мінекі осындай дүниелердің барлығы өзі маған осындай желілерден көптеп келеді. Жақында кеше тағы да сол осы карантиннің тағы бір анекдотын естідім. Біреу жаңағы психбольницаға звондап жатыр дейді. Ойбай, сұмдық болды, не болды? Мен мына 15 күнде жынданатын болдым. Не болып қалды? Мен үйдің қабырғасымен сөйлесе бастадым. Сосын дәрігер дейді, ол ештеңе етпейді. Келіп қабырға өзіңе жауап берген кезде бізбен хабарласты. Сияқтенді бәрі үйдегі адамдармен сөйлесіп жүрміз. Бір күні қабырғамен сөйлесіп кететін болсам, алды мен жетісіп орнына хабар беремін. Бәрекелді. Хабар берсеңіз біз дайынбыз аға. Үлкен рахмет сізге. Аман болыңыз. Рахмет. Үйде болайық аға. Осындай уақытта ішімізді пісірмей тілдесіп тұрған, шынында да қабырғамен хабарласып тұрғанша, жетісу арнасын көрерменмен хабарласып тұрайық. Бәрекелді. Аман болайық бастық. Тамаша, енді осы жетісу арнасының көрермендеріне халыққа айтарыңыз болса, мархабат аға. Енді жетісу арнасы ғана емес, жалпы халыққа бағанан бері айтып жатырмын ғой, сабыр керек ағайындар, сабыр. Мен соны көп қайталап айтамын. Біз бір-бірімізге керекпіз. Өтірік беттен сүю үшін емес, өтірік күліп үшін емес, тіпті бағанағындай жаға жыртысып ұрысу үшін. Өкпе айту үшін де адам өз жақынын айтады. Өкпе айтатын, наз айтатын, реніш айтатын уақыт аман қалсаң келеді. Ал солған жетпей, мына тәртіпке бағынбай үйінен шығып кетіп, о дүниеге осы вирустан аттанып кетсең, кімге өкпе айтасың? Әрине. Кімнің жағасын жыртасың? Сондықтан құрметті ағай, тәртіпке бағынайық, сабыр сақтайық, әркімнің алып қашпа сөзіне ермейік. Өкіметке, билікке де өкпеміз көп шығар, әзі шығып тұра тұрайық. Қазір біздің президентіміз Қасым Жомарт Тоқаевқа біздің қолдауымыз сол тәртіпке бағынғанымыз. Тамаша. Рахмет сіздерге. Аман болыңыз аға. Қадірлі көрермен, осымен бізге берілген уақыт тәмам. Келесі эфирде жүздескенше амандық болсын. Үйде отырайық ағайын. Індет адамнан адамға жұғады. Сақ болыңыз. Өзгені де сақтаңыз.